Қарағандылық полицейлер үйді жарамын деп қорқытқан азаматты ұстады. Оқиға 4-ші сәуір күні кешкі сағат шамамен 18:58 шамасында полицияға қалада көпқабатты үйлердің бірінде үйдің дәлізінде түтін және кенеттен дауыс шыққан туралы хабарлама түседі. Оқиға орнына келген патрульдік полиция жасағы сол үйде тұратын азамат ішімдік ішкен күйде пәтерінің есігін жауып алып үйдегі газ баллонын жарамын деп қорқытқанын анықтады. Полиция қызметкерлері және Теміртау қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары көпқабатты үйдің тұрғындарын эвакуациялау жұмыстарын жүргізіп, оқиға орнын қоршауға алды. Сағат кешкі 20:20-да полиция қызметкері 35 жастағы азамат ұстады. Аталған факт полицияда тіркелді. Қазіргі уақытта оқиғаның толық мән-жайы анықталуда. Ақтөбе облысында жол апатынан 2 жүргізуші қайтыс болды. Лада Приора автокөлігінің 31 жастағы жүргізушісі жаңа жол Сарыкөл автожолымен жүріп келе жатып, қарсы қозғалысқа арналған жолаққа шығып, 68 жастағы жүргізушінің басқаруындағы Renault Duster автокөлігімен соқтығысты. Жол көлік оқиғасы салдарынан Лада жүргізушісі оқиға орнында алған жарақаттарынан қайтыс болды. Екінші көліктің жүргізушісі алған жарақаттарынан Кеңқияқ ауылы ауруханасының қабылдау бөлімінде көз жұмды. Ладада болған бір жолаушы мен Duster көлігіндегі 3 жолаушы арасында екі кәмелетке толмаған бала Кеңқияқ ауылындағы ауруханаға жеткізілді. Сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Түркістан облысының тұрғынын пышақтап қорқытып 5 миллион теңгеге бопсалаған күдіктілер ұсталды. Ләңгір қаласының тұрғыны полицияға арызданды. Жәбірленушінің айтуынша, оны белгісіз біреулер пышақпен қорқытып, күш қолданып 5 миллион теңге бопсалаған. Полицейлер аталған жайтты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 194-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша тіркеп, күдіктілерді анықтауға кірісті. Ақпарат бойынша қылмысты ашуға, күдіктілерді ұстауға бірден Түркістан облысы полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының тәжірибелі қызметкерлері мен жедел тергеу тобы жұмылдырылды. Төлеби ауданының аумағында жедел іздестіру іс-шараларын жүргізген полицейлер 5 миллион теңге көлеміндегі ақшаны алып, тұрған жерінен екі жігітті ұстады. Олардың біреуі бұрын сотты болған Төлеби ауданының тұрғыны. Жедел уәкілдер тінту кезінде күдіктілерден жәбірленушінің қаражатын тәркіледі. Сондай-ақ күдіктілердің бірінің үйін тінту кезінде 6 оқ табылды. Тиісті сараптама тағайындалды. Қазіргі таңда күдіктілер қамауға алынды, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Болған оқиғаның толық мән-жайы мен күдіктілердің басқа да қылмыстыларға қатысы бар жоғаны талуда. Атыраулық полицейлер ірі көлемде синтетика сақтаған Шығыс Қазақстан облысының тұрғынын анықтады. Полиция департаментінің есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру шаралары кезінде Атырау қаласы аумағында синтетикалық есірткіні жасырын тығумен айналысып жүрген Шығыс Қазақстан облысының 1990 жылы туылған тұрғынын анықтаған. Тергеу жұмыстары нәтижесінде 86.9 грамм альфа ПВП және 207.91 грамм мефедрон анықталып, медициналық сараптама қорытындысымен ірі көлемдегі синтетикалық есірткі екені белгілі болды. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Өзге ақпарат заңға сәйкес жарияланбайды.